Хайрли кеш интерканалы үзішін дауам ете, сіз еңалықлар топшырын қорейсі. Студияда Альбин Вәлиева бүгінгі шарылышының тіп темалары. Мораль компенсация, тәлі-әбетелер канализация қойысында халяк болған 4 кіші бойынша қозғатылған жинет іші сутта қорала. Хайрлы юллар, Түбянкам егітләрі 2 атналық елдан са мақсус харби операция зонасына кетті. Электрсамокатта машина қоршына келіп шыққан юл халякетін ішкеліклері. 40 күнлік пост темамланды. Православие динін татушылар Пасха бейрәмін белгіләп ұздылар. Хоккей білен малайлар ғана түгіл, қызлар да шығыләне. Бірінші конки фигурный катание де, ошынды типа, бір тряпшын конки дейді. Яңалықлардан сын қозаныш топшыру эфирға шыға. Мораль зиянны компенсацияны һәм ритуаль хезмәтләр күрсәтү шығымнарын қоплауны тәләп итәләр Түбәнкам шәһәр судында узган йылның 9 августында булган фожига буенча кузгатылган җинәет эшен карадылар. Исегезгә төшерәм, Қойынлы ауылында 4 ират канализация койысына төшеп газ белән агуланган. Кеше гомере өчен кем җавап бирер? Суд залыннан алдагы видеосма. 2 миллион ярым халяк болған иратның хатыны һәм 2 қызы шундай сумма тәләп итә. Тикшеру фаразлары буенча 47 яшлек ират канализация қойысына ярдәм итергә дип төшә. Бу вакытта анда 2 ише була, тик берсе дә исән калмый. Зыян күрүчеләрнең адвокаты әлеге фаҗигәдә хезмәт күрсәтүче оешманы гаепли. Суд утырышында 69 яшлек иратның хатыны да қотнаша, аның тұрмыш иптеші де қойыға ярдәм итерге деп түші. Исігізге түшірем, Фожиғали хәл узған елның 9 августында болған. 2 ішші насос ярдәмінде канализация шестартырға тиеш еділер. Тек газ исіннен оғуланып, оңларын юғалталар. Ярдәмге келуші 2 ол кішісі де халяк бұла. И тут, да, меня получается, как бы, ну, уже мы не видим. Ну, вот детка, бежит вообще там туда сразу. Мы уже бегаем, там, на него крикнуть, кричать, потом забегать. Мы уже бегаем, там, как бы, получается, за ним. Пытался его, конечно, остановить. А он, видать, без футболки, что ли, без этого был, не успел его схватить, он был сразу моментально упал. Жилкомсервис компаниясы вәкилләре белдерүенчә, шестарту құрылмасы қорқыныш объект деп саналмай, ул қойма белән уратып алынған булган. Ярдәмгә килгән ауыл кешеләре дә анда кергә тиеш түгел иде, ди ул. Шулай да фирмага зыян күрүче якка мораль зыян сыйфатында 700 мең сум күләмендә акча түләргә туры киләчәк. Суд шундый карар чыгара. Түбәнкама солдатларын махсус харби операция зонасына заттылар. Буйлы 5 контрактчы һәм лишче мобилизация буенча шақырылған 1 ират юлға қозғалды. Соңғысы 2 атналық елдан соң яңа ватан алдында бурышын үтәргә китте. Харбиләрне туғаннары, дуслары һәм хакимият вәкилләре озатырға килде. Яқташларыбызға изге теләкләрен Түбәнкама районы башлығы урынбасары Александр Умников һәм харби комиссар Хозинур Сиддиков жеткерде. Түбәнкамда электр самокатта юлны шығушы иратыны бердіргенлер, әлгі хәл планета сәуде үзәгі янында болған. Бірінші фаразлар бойынша Ford Focus рулі артында отырушы хаттын қыз парковкадан тіп юлға бұрылғанда, оның қоршына өз ерішлі транспорт білен идере етуші зат келіп шыға. Инспекторлар фикірінші зыян көруші юл берме, шының арқасында машина білен бәрілші. Шимбе күнне күндүзгү бирлер тирәсендә тынычлык урамында Ford Focus автомобиле белән электросамокат бәрелеше. Электросамокат белән 36 яшлек ир-ат илерә иткән була. Электросамокат йөртүчесе тән жарахатлары ала, аңа медицина ярдәме күрсәтелә. Хәзер әлеге юл транспорт һәлакәтенең сәбәпләре ачыклана. Түбәнкамлар келесе елда төзекләндерелергә тиешле объектлар өчен тауыш бирә алам. Татарстанда сораштыру башланды. Безнең районда 5 җәмәгать урыны һәм 10 ишегалды тәкъдим ителгән. Булар 27-нче микрорайондагы Жәүләр юлын, Менделеев урамындагы променад, Химиклар проспектыннан Гагарин урамына кадәр Три сестры юлын, Тукай сверы һәм башкалар. Ишегаллар исемлегенә Кам аланы, Лафанас, Қойынлы иске шишмә, Шерәмә, Трудовой бистәсе дә керә. Барлыгы 142 объект тауыш бирү город среда нокта татару сайтында һәм Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында 31 майга кадәр үткәрелә. Катнашыгыз. Сілер яңықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз. Біздің WhatsApp номері 8917-9376-077.
Православие динен татушылар яқты хам күркен бейремнерінің бірсі ұлы күнні белгілеп өттен. Шимбеден екшембеге қоршы түнде шәхәр хам район чиркеулерінде бейрем ғибәдетлер ұзды. Онда мүнлеген кіші жилды. Ұлысы, кішісі үшін де бұзур бейрем. Воскресенье Христов храмынан біздің мақсус репортаж. Тирейоққа шоң тауышы торала бейрем түнінде ол ойруша зур кішкейе православие динін татушылар ұлы күнні қоршала. Пасқы хүрметіне традицион еріш ұздырылан тантаналы қызметке езілеген кіші қушыла. Шулар орасында Богдановлар ғойлесі да бар. Зур бейремінде бұл. Бүтін халық екшат, бік күттік біз бұл бейремі. Тұрмашылар ейбәд болсын. Ее. Шының әшін. Пасха Христосның тіріліп тұру құрметіне өткерілі тұрған дини бейрем ол зур постан сан білгілеп өтілен 40 күнде омында сүтлі хам итлі ризықлардан тұйылып тұру теп шарт еді. Шимбеден екшембіге қоршы түнде барлық шеклеулер бітіріле, православие холқы, куличлар пішірелер, юмырқалар бұйылар, әлігі күштенәшілер бейрем символы болып санала. Басқа нейпелер пішіребіз, көкайлар бұйыбыз. Мына қойтқашынан тоже үстелдерімізді тұтырып, көкайлар бұйылған, нейпелер пішірілген, Аллаға шүкір. Күні бұйы әзірлендік шошыңар. Бек зур бейрем енді, самый главный бейрем бізге, крещенный халыққа. Пасхыдан соң бір отна өткеш радыницы вафат болған туғаннарыны иске алу күні белгілеп өтілі. Бұ күнні шулай шіркеулерді ғибәдетлер өте, халық яқынларының қабірлерін тәртіпке кетіре, хәм мұқтажларға хайыр бере. Иртеге Рамазан ойының 27-ші күні сізге сәхәр хам ауыз ашу вақытларын тәғдим етебіз. 18 апрельда сейшембі қояш 4 сағат 21 минутта шыған, сәхәр 1 сағат 47 минутта тәмамланырға тиеш. Ауыз ашу 18 сағат 48 минутқа тұры келем, тұтқан уразаларыбыз қабыл болсын. Яңалықлардан соң Қозаныш тапшыру эфирға шығы, оның герои Фәнузе Қадырова. 24 яшлі қыз Қоқмара районында туып өскен. 5 яштен темір ойықта шу білен шұғылынан. Бүгінгі күнде ол хоккей бойынша Россия жиылма командасы донын яқлай. Хүжімші позициясында шығыш жасай. Не үшін Фәнузе әлігі спортерін сайлай? Әте несі мұңа неше қарай? Программа герои әлігі һәм башқа сұрауларға жауап бере. Қарамай қалмағыз. Ең бірінші шыққанда мен мында менің бірінші коньки фигурный катаниеде, осындай типа бір тряпочный коньки дейді, элек коньки. Анары бүтін майларына хоккей ойнағандарын көріп, менің де ойнасы келді, гол кіргізгісі келді. Әгер сізге яңалық ұшаса, яйсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хәм ертеңгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі. Шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырыл бара. Бүгінгі әмнешулар, кешілеріңіз қайырлы өтсін.